Саламатсыздар ма оқушылар? Есеп шығару барысында салыстырмалы атомдық масса және салыстырмалы молекулалық массаны есептеуде қиналып жүрген болсаңыздар, сіздерге осы видеоны жолдаймыз. Сіздерге мынау екі баған берілген. Бірінші бағанда жай заттар берілген, екінші бағанда күрделі заттар берілген. Жай заттарда атомдар және молекулалар берілген. Яғни атомдардың салыстырмалы атомдық массасын есептейтін кезде бір ғана атомның массасын ала қояды екенбіз. Яғни мыстың салыстырмалы атомдық массасы 64-ке тең. 64 қалай шықты? Оқулықтағы периодтық жүйеден алады екенбіз. Ол жерде 63,5, яғни жуықтағанда біз 64 деп аламыз. Келесі сутек молекуласының салыстырмалы молекулалық массасын есептеуіміз үшін, яғни сутек 2 атом берілген, сондықтан да 1-ді көбейтеміз 2-ге, сол кезде бізде 2 шығады. Келесі күрделі заттардың бағандардың ішінен, яғни бір сутек бір хлор берілген, яғни H хлор тұз қышқылын алатын болсақ, тұз қышқылының молекуласының салыстырмалы молекулалық массасын есептейтін болсақ, бір сутек және бір хлор берілген. Хлорды біз әдетте 35,5 деп аламыз. Сутекті 1 деп аламыз, яғни оның салыстырмалы атомдық массасы екеуін қосқан кезде 36,5 шығады. Келесі, енді төменде, яғни индексі бар санда қосыл заттарды алайық. Мысалы, H2SO4, яғни күкірт қышқылы. Бұл күкірт қышқылында сутек атомы 2, күкірт атомы 1, оттек атомы 4 екенін көріп тұрмыз. Яғни 1-ді 2-ге көбейтеміз, 2 күкірт атомының массасы 32-ге тең, және оттек атомының массасы 16, біз оны 4-ке көбейтеміз, өйткені 4 атом оттек бар. Сонда ол 64 шығады. Яғни біз 2-ні 32-ке көбейтсек 34, 34-ті 64-ке қосатын болсақ, 98 деген сан шығады. Келесі, темір оксиді феррум 2O3. Феррум 2O3-ті есептейтін болсақ, темір атомы 2, оттек атомы 3 деген нені көрсетіп тұр, яғни индекстер сондай информация беріп тұр бізге. Яғни темір 56-ны көбейтеміз 2-ге, сонда 112 болады, ал 16-ны 3-ке көбейтетін болсақ 48 болады. Екеуін қосатын болсақ 160 деген сан мәні шығады екен. Келесі, бізге кристаллогидрат берілген. Бұл жерде натрий 2SO4 көбейту 7H2O. Оқушылар осы көбейту 7H2O деген жерінен шатасып отырады. Яғни натрий атомы 2, сол үшін 23-ті 2-ке көбейттік, күкірт атомы 1, 32, оттек атомы 4, 16-ны көбейттік 4-ке. Келесі, су молекуласын қосады екенбіз, қосу болады екен. Сонда 7-ні көбейтеміз су молекуласының санына. Яғни сутек мына жерде 2, 1-ді көбейтеміз 2-ке.